Мына жерге келіп тұрмыз. Бұл жердің аты не еді? Крупский дейді. Көне Крупский. Иә, Ноғай ауыл дейді деп аталған дейді. Мынарда енді жазылыпты Қаракесек ру, Қаракесек. Оның ішіндегі Ноғайдың тайпасы, Қошырай дегеннің баласы Божан. Уфат болған 63 жасында 1873 санада дейді. Бұны белгіні қойған баласы Қаржау деген екен. Баласы Қаржау, қылдырған баласы, астында таңбасы тұр. Бұлар да мынарда Қаракесектің Жақау тайпалары жатқан екен. Бұл енді Жақау тайпасы, Ноғай тайпасы, мынарда Ноғай тайпасы депті, ана құлпытаста Жақау тайпасы деп еді жаңа. Енді бұлара белгілі болды. Осы арадан тағы да қараймыз құлпытастар болса.